парламент мәжілісінің депутаттары Қуаныш Сұлтанов пен Рамазан Сарпеков Алматы облысының Панфилов ауданында болып жергілікті тұрғындармен кездесті. Халық қалаулылары парламентте қабылданған жаңа заңдар туралы әңгімеледі. 13 мың тұрғыны бар Көктал ауылындағы жүздесу мәдениет үйінде өтті. Биыл мұнда күрделі жөндеу жүргізілген. Кітапхана бар, қолөнершілерге де қолайлы жағдайлар жасалған. Өңірдің басты дақылы жүгері. Қазір оған берілетін субсидия көлемі едәуір көтерілді. Дегенмен суармалы жерлерді пайдалану мен өнімдерді өткізу жайы толғандырады. Тұрғындар осы мәселеге ықпал болса деген өтініш айттым. Жастардың келешегі және олардың уақыт ағымы, ыңғайлы мамандықтарға бейімделу жайы да кеңінен сөз болды. Ешкім де жеке өзінің жеке басының бір мәселелерін көтеріп отырған жоқ. Бәрінің көтеріп отырғаны осы шаруашылықтың әлеуетін көтеру, халықтың мына жұмысқа икемделуіне байланысты және заңдық кеңістікті қалыптастыру мәселелері жөнінде осы мәселе көтерілді, ашық әңгіме болды. Темір жол келіп жатыр, іргемізден үлкен жаңағы тас жол салынып жатыр, газ құбыры келе жатыр, мына жерге Қытайға өтіп жатқан екі магистраль бар, енді үшінші салынып жатыр. Мына көр аудандар Еңбекші Қазақ, Шелек, Ұйғыр, Нарынқол, Панфилов аудандарында бір екі жылда газға қосылады. Соған біздің өзіміздің мамандарымыз керек, оған сырттан емес өзімізден келу керек.